қалай аузыңа дұрыс алу керек, қалай дұрыс сору керек. Онда давай мен саған қолмен мастурбация жасап берейін. Ауызға да салады, артқа да салады, көтке де салады, барлық жеріне салады. Сәлем алтындарым, қалайсыздар? Бүгін бізде минет тақырыбы, яғни минет жасау харам ба, бола ма, еркектің жыныс мүшесін ауызға алу дұрыс па, дұрыс емес па? Күйеуім соны қалайды, аузыңа алшы деп айтады. Мен алым келмейді, алайын ба, алмайын ба, не істесем болады деген сияқты тақырыптарды көп жазады қыз-келіншектер. Енді қыздар, минет дегенді жалпы еркектің жыныс мүшесін ауызға салу, оның жыныс мүшесін сүю деген нәрсе. Біріншіден бір нәрсені айтайын. Жыныстық қатынас еркек пен әйелдің арасында болатын дүние. Оны еркек пен әйел өзі шешеді. Бірақ сіздер шешімді қабылдамас бұрын әртүрлі ақпараттарды алып, оқып, действительно ол дұрыс па, дұрыс емес пе зерттеп алғандарыңыз жөн. Себебі қазір минет жасауды үйрететін сексологтар көбейіп кетті. Келсең осындай курсында қалай аузыңа дұрыс алу керек, қалай дұрыс сору керек, қалай оны ұмыттырмайтындай жасау керек, содан кейін саған точно үйленетіндей минет жасауды үйретем дейтін сабақтар көбейіп кетті сексологтардың. Мен сіздерге айтқым келеді, мен ондай сексологтардың қатарынан емеспін. Мен сіздерге минет жасау курсын, я болмаса оны былай жасау керек деген нәрсені айтпаймын. Одан бөлек минет жасау дұрыс емес деген нәрсені айтқым келіп тұр. Әрине шешімді өзіңіз қабылдайсыз. Неге шешімді өзіңіз қабылдайсыз деп айтып тұрмын, өйткені біздің дінімізде Құран аяттары бар, хадистер бар. Ол жерде минет, яғни ауызбен жыныстық қатынасқа түсу харам, халал деп үкім берілмеген. Өткенде көне жайында да айтқанда айттым. То есть ғалымдар, ислам ғалымдары, исламтанушылар екіге бөлінеді. Біреу айтады, дозволено то, что не запретно, то есть болмайды деген дүниенің бәрін жасауға болады дейді. Екінші ғалымдар айтады, бұл күмәнді нәрсе, біз оған жоламай-ақ қояйық, аулақ болайық дейді. Енді с точки зрения медицины, с точки зрения сексологии, то есть біздің сексологиялық, психологиялық және медициналық көзқарасында тыңдағыларыңыз келсе, психологиялық тұрғыдан адам өзі шешеді. Жасағысы келсе жасайды, жасағысы келмесе жасамайды. Сексологиялық тұрғыдан ерлі-зайыптылар екеуі бір-бірімен сөйлеседі. Маған мынандай ұнайды, екінші рет мен оны жасағым келмейді. Онда не істейміз? Онда давай мен саған қолмен мастурбация жасап берейін. Ол да приятный нәрсе, давай соны көрейік деген сияқты екеуі бір компромиске келеді. Ауыз бен көттің айырмашылығы болу керек. Енді шынымды айтайын, мысалы мен өзім баламды, өзім жақын адамдарымды, ата-анамды, жарымды деген сияқты сүйісу деген нәрсені қабылдаймын. Ал бөтен адамдармен даже просто бетінен сүю деген нәрсені қабылдамаймын. Және өзімді де сүйгізбеймін, себебі мен соншалықты бір жақын адам емеспін, не үшін мен оны сүю керекпін деген сияқты. Ал енді жыныс органды сүю, не то что адамның бетін, еще жыныс органды сүю, оның барлығы пропаганда. Мынау порно фильмдерде аналды жыныстық қатынасты ауызға да салады, артқа да салады, көтке де салады, барлық жеріне салады. Енді неге қай жерге салуды ойлап табады екен? Бір күні құлақтың ішіне, бір күні мұрынның ішіне салатын шығар. Енді оның бәрі әрине дұрыс емес қой. Өзінің арнайы қынап деп ат айтып тұр. Орыстар влагалище дейді. Ненің қынабы? Мына қылышты салған кезде қынабына салып қой дейді. Яғни қылышты қаптап тұратын дүние. Дәл сол сияқты еркектің жыныс мүшесін қаптап тұратын қынап деген орган бар. Соған арналған. Соны тарылтуды, сонымен әртүрлі техника жасауды үйрен. Ол приемлемо, ол дұрыс нәрселер. Ал енді алып басқа ана тесікке тығу, мына тесікке тығу, ауызға салу, сүю деген өте дұрыс емес. Мысалы, жерде просто жатқан затты аузыңызға салмайсыз. Мысалы, жерде өйткені мысалы адамдар кіші дәрет сындыруы мүмкін, үлкен дәрет сындыруы мүмкін. Ал еркектің жыныс мүшесі ол жерде кіші дәретте шығады, то есть ол туалетке барып кіші дәретінде жібереді, и еще ұрығын да шашады. Ол жерде түк те болады, жүн де болады. Соның барлығын ауызға салу қаншалықты дұрыс деп өзіңіз ойлайсыз, оны өзіңіз шешесіз әрине. Сосын қазір қыздар бар, мысалы, ол адамның мысалы сіз жыныс мүшеңді дейді, қолыңмен ұстап жуасың, сол қолыңмен тамақ жейсің, сол сияқты ол да жыныс мүше ғой деген оправданиен айтып жатады. Сіз қолыңызбен жыныс мүшеңізді дәрет аласыз, жыныс мүшені ұстайсыз, бірақ тамақ жердің алдында оны жақсылап, сабындап отырып жуасыз. Ал аузыңыз ше, аузыңыз ол кетіп жатыр ғой, аузының барлығы все шырышты қабат сіңіріп жатыр. Біздің тері мен шырышты қабаттың айырмашылығы бар. Тері ол сіңірмейді ішіне қарай, ішіне прям өткізіп жібермейді микробтарды. Мысалы, қолыңызды жусаңыз микробтар кетеді. Ал шырышты қабат ол уже все, шырышты қабат ол басқаша, ол сөл бөліп жатады, нәр бөліп жатады, бездер бар ол жерде. Сондықтан мысалы аузыңызды
жыныстық қатынастан кейін қанша жусаңыз да ол микроб басыңызда қалып қояды шашты қабаттың ішінде, поэтому ол келмейді. Ауыз бен көтенің, ішектің, жаңағы пенистің, кунидің бәрінің әйелдің жыныс мүшесінің айырмашылығы болу керек. Енді қыздар айтады, бәрібір емес па деп. Бәрібір болатын болса, онда өзіңіз ойлаңызшы, біз неге унитаздан алып су іше бермейміз? Ақыры бәрібір бір су ғой, краннан алып ішеміз де унитазға барып дәретке отырамыз, аузымызға да салатын болсақ, барлық жерді жалайтын болсақ, онда унитаздан су алып іше берейік. Краннан алып не істейміз? Бәрібір сол су ғой, өзімізден шығып жатқан микробтар кетіп жатыр, шайып жатырмыз, алып іше берейік. Дәл сол сияқты, мысалы даже ыдыс жуатын тряпкаңыз бөлек, туалет жуатын тряпкаңыз бөлек болады. Солай ғой? Ыдыс жуатын тряпкамен туалет жуған тряпкамен ыдыс аяқ жумайсыз. Екеуі екі бөлек. А неге? Именно жыныстық қатынасқа келген кезде бәрі ортақ. Қай жерін сүйсең де, аузыңа салсаң да бәрі бірдей болу керек. Бұл менің жеке пікірім. Оған келісу келіспей өз еркіңіз. Дегенмен сіздердің де пікірлеріңізді білгім келеді. Жазыңыздар. Бәлкім сол минетті жасап рахаттанып жүрген қыздар да бар шығар. Бәлкім біздікі дұрыс емес те шығар. Біз Алла тағала емес, біз үкім беретін, сенікі дұрыс емес деп айтатын. Бірақ менің пікірім осындай. Күтемін комментарий сізден.